Биыл қазақстандықтар жазда жылдағыдай демала алмады. Себебі карантинге байланысты көптеген нысандар жабық болды. Бұл шектеу шаралары COVID-19 инфекциясын 10 есеге, жедел жәрдемді шақырту санын 4-2 есеге, ауруханада жатқандардың санын 80%-ға төмендетуге мүмкіндік берген. Оң әсерлерді ескере отырып, ведомствоаралық комиссия 31 тамыздан бастап карантинді жеңілдетуге шешім қабылдады. Халық мешіттің ашылуын көптен күтті. Шымкенттегі орталық мешітке наурыз айынан бастап жамағат келмеген. Шектеулер алынатындықтан ғибадат үйіндегілерде әзірлікке кірісіпті. Мешіт қызметкерлері көпшіліктің арақашықтық сақтауын қамтамасыз етіп, барлық жерге санитайзерлер қойып шыққан. Дене қызуын өлшейтін құралдарға дейін сақадай сай. Мешіттің ашылуына байланысты көп тапсырмалар бар. Берілген сол тапсырмаларға амал қылуды барлық мешітке келушілерден өтінеміз. Мешіттің өздерінде мешіт имамдарына берілген тапсырмаларға сай әрбір мешіттерге антисептиктер орнатылған, дене қызуын өлшейтін тепловизорлар, кейін мешітке келушілердің жамағаттың арақашықтығын сақтау мақсатында арнайы белгіленген сызықтар көрсетілген, арақашықтықты сақтаған халде жеке тәртіпте намаздар орындалады. Арнайы комиссия бассейнде жұмысына да рұқсат етті. Жаз бойына дұрыстап демала алмаған тұрғындар енді бір ауық суға да түсе алады. Алайда топтасып жаттығуға рұқсат жоқ. Спорттық жаттығу залдарына да тиісті санитарлық талаптарды сақтай отырып жұмыс істеуге рұқсат етілді. А где мадам горчица? Мәдени нысандарда 31 тамыздан бастап жұмыс істей бастайды. Ғимараттардың толымдылығы 50%-дан аспауы тиіс. Бір келушіге 25 шаршы метрден болуы шарт екен. 60 адамға дейін ұжымдық дайындықтарға рұқсат етіліп отыр. Шымкенттік шығармашылық ұжым карантиннен кейінгі алғашқы қойылымдарға дайындықты бастап кетті. Мақпал Рыспаева, Амантай Үлбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.